Әңгіменің соңғы бөлімі. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бекешін жұрттан қызғанса да, жетімді көріп өскен ана бұл күнге дейін бір баласына жылулық сыйлай білмеген еді. Ал мына сары қыз Ажардың жүрегін жібітті. Ыстық болғаны сондай қасынан ұзаққа ажырай алмады. Оның үстіне соңғы кездері Мекешін әлдебір әлсіздік басқан соң әлікті айнасына тапсырып, күйеу баланың үйінде жүрді. Осы жылдарда таңның атысынан кеш батқанға дейін баланы тіпті туған әкеге ұстатпай, жотасына байлап, арқалап жүрді. Бұл заңдылық тіпті араға 3 жыл сап дүниеге қаршыға есімді қыз келгенде де өзгермеді. 1985 жылдың көктемі. Өткен жылдың қысында болған жастардың көтерілісі кезінде студенттерін сыртқа шығармай ұстап отырудың орнына алаңға бірге шыққан үшін басы кетпей, жұмыстан қысқартылғанына тәуба деген күйеу бала үкіметтің бұйрығымен Шалғайдағы ауылдың біріне көшіп келген болатын. Үш жасар сары қызын тізесіне жастық сап тербетіп, әлделеп отырған Ажар есік алдына көлік келіп тоқтағанын терезеден байқап сыртқа шықты. Бұл Мекештің қаршығаны босанып келген күні болатын. Көліктен түскен күйеу бала артқы орында отырған Мекештен баланы алып, «Апа, қаршыға есімді қызды болдық», деді жымия. «Ие, ғұмырлы болсын. Өз қыздарына жеттіңдер ме?» деген Ажар қолына көтерген сары қызының маңдайынан иіскеді. Сонда Қайрат, «Апа, жиеннің жүзін көрмеймісіз?» деп сұрады. Олай етуінің өз себебі барын білмеген Ажар баланың қасына жақындай келе жүзіне қаратты. «Ой-бой, сол мына Қайрат құп кетті ғой» дегенін өзі де. Ажардың қызын алғалы өзінің қара екенін жақсы біліп қалған күйеу балаға мұнысы мүлдем батпады. Керісінше, «Иә, апа, солай сияқты» деп қарқылдай күліп келіншегіне қарады. Мекеш болса, бұл сәтте көліктен баяу түсіп жатқан болатын. Сол күні Қайратта шешеде жасанаға соңғы жылдары жабысқан әлсіздіктің күрт үдегенін байқады. Десе де, дәл сол күні бұның әлі неге әкеп соғарын ешбірі болжап біле алған жоқ. Арада тағы бірнеше жыл өткен. Мекеші күн санап әлсіреп солып бара жатты. Қайрат Тартынбай халық ішіндегі аты шыққан бақсы балгер, дәрігер дегеннің бәрін аралады. Көрші тұрған Ресей еліне де барды. Шипа болмады. Табиғатынан ұстамды қыз бұған сабырлықпен қарап, мойын ұсынғандай еді. Ал шеше көне алмады. Ешбір қарсыласына беріліп көрмеген оған әппақ қызының аурудан жеңіліп бара жатқаны қатты батты. Қол қусырып, қыздың үйінде отыра беруге де төз алмады. Сол себепті Алматыға оралып, қайта қызу еңбекке кірді. Жұмыс талғап жатпады. Ауруханалардың күзеті болды, саяжайлар да қассада отырды. Одан қала берсе, аула да сыпырды. Сондағы бар ойы ең болмаса тәнін шаршатып, ауыр ойдан арылу болатын. 1988 жыл. Мәлігі жақсы жердің қызын алып келінді болды. Араға бір жыл салып, немере сүйді. Айнасының ұл қызы да жетіп, ұядан ұшып жатты. Өткен жылы ұзақ уақытқа байланысын үзіп алған ағамен қайта қауышқан. Соның арқасында әкесі Қанаттың соңғы тілегі қабыл болып, сықақтан туған 9 баланың ұрпақ жалғап, күн санап көбейіп жатқанын да көрді. Бұлай қарағанда аппа қызының осалдығы болмаса, бар өмірі баянды, тілеуі қабыл болғандай еді. 1995 жыл. Елдің бар аймақтарындағы колхоз совхоздар толық таратылып, егін алқаптарындағы арнайы мәшинелер мен үкіметке тиесілі мал жекеменшіктелген соң, жұмыс жоққа жақындап, ауылдағы қара халықтың жағдайы мәз емес болатын. Қайрат пен Мекеш тұрып жатқан Ашсу ауылында да шамасы жеткеннің бәрі үйлерін бұзып алып, қалаға қарай тартылған. Соның салдарынан бір кездері дүркіреп тұрған ауылдың бұл күнде көркі қашқан еді. Қайраттың да көштен қалғысы жоқ еді. Алайда тұла бойы семіп, жүруден де, бойын тік ұстаудан да қалып қойған келіншегінің қамын ойлаған соң, үйреншікті жерден жылжуға батпайтын. Мұны іштей біліп қынжылса да, сырттай тек күлімеп отырар Мекешінің жүзін көру Ажарға да күн санап ауырлай түсті. Алайда бұл жолы жұмыс жағалап шетте қала алмады. Қасында болып қол ұшын созды. Осы күндері Қайратқа деген көзқарасы өзгерген. Бұрынғыдай қаралығы да батпайтын. Тіпті кей кезде беріктігі үшін алғыс айтқысы да келетін. Бірақ қатал болмысы бұған сол бойы мұрша бермеді.
Соңғы апта Мекештің тән осалдығы өкпеге жетіп, саулығы күрт нашарлады. Тынысы тарылып, ұйқыдан да қалды. Кеш түсіп келе жатқан кез болатын. Сырттағы тірліктерін бітіріп, үйге кірген шешеге Мекеш, тәте, қашанғы шапқылай бересің? Қасыма отыршы деп өтінді. Айтқандай қылып, арқасын бірнеше жастыққа сүйеп отырған қызының төсегінің аяқ жағына отырған Ажар. Жаңа ұйған, айраннан бір кесе әкеп берсем, ішемісің? Деді басқа қолдан келер шара болмаған соң. Алайда қыздың қалағаны айран емес еді. Тәте, сен өте күштісің. Өжеттігіне таңым бар. Биыл 68-ге келдің. Осы жасқа келгенше бізге бірде бір рет қайғырып, уайымдағаныңды көрсеткен жоқсың. Тіпті жылағаныңды да көргем жоқ. Жетім болдың, жесір болдың. Соның біріне өкпе айтпадың. Әлде арасында өкінішің жоқ па? Олай болуы мүмкін бе? Мүмкін, ішіңдегіні бір рет болса да сыртқа шығарып көрерсің. Басына қайғы үйірілсе, жылағанда тұрған түк жоқ. Бұлай еткеннен өмірден жеңіліп қалмайсың. Өзіңе мұнша қатал болмағаныңды қалар ем. Деп байыппен әңгіме қозғады. Бірақ онысына құлақ аспаған шеше, оны айтқаннан маған біреу шешесін бере салама. Қой, ондайды айтпа. Жетім болғанда, жесір болғанда, жалғыз мен емес. Заманымның тең жартысы соны көрді. Өкініштен өлген ешкімді көргем жоқ. Сен мені ойлама. Маған сенің жазылғаның керек деп қағып тастады. Мекеш ары әңгіме қозғамады. Жай ғана шешенің алдында зор кінәсі бар адамдай біраз қарап отырды да дем алғысы келетінін айтты. Мұны естіген Ажар өзге бөлмеде отырған қыздардан дыбыстарын шығармауларын талап етіп, өзі Мекештің төсегінің қасына орындығын тақап, қызының ұйқысын күзетті. Бәлкім жақсылап демалса, ширап тұрар деп үміт артты. Бірақ оны жазбады. Не бары 35 жастағы әппағының бұл ұйқысы мәңгілікке ұласты. Мекешінің өзіне ашық айта алмағанын сонда ұққан шеше алғаш рет сезімге ерік беріп, дауыс шығарып жылады. Мектепханның қырқы өткенге дейін Ажар қарлыға мен қаршығаның жанында болды. Бұл күні қыздың үлкені 13-те, ал кішісі 10 жаста болатын. Осы екеуін бір күні қатар тұрғызған шеше, қане, бері келіңдерші. Екеуінде шешелерінен не қалғанын көрейін деп жиендерінің жүзіне мұқият қарап шығып, сары қызым, дәрі қызым, шешесінен аумай қалған екенсің. Ал қане, қара торғайымда не бар екен? Дей бербеді, бадырайған көздерін сәл қыса түскен қаршыға қайтсе де, шешеге тартқысы келгендей қасына жетті. Соның әсері болды ма, сені түгіл әкене тартқан екен десем, мұрын шешенік екен ғой. Деген Ажар баланы біршама көтеріп тастады. Осыдан кейін қасында отырып ақ Мекешінен көз жазып қалған шеше қайта алматыға жол тартты. Олай еткен себебі қызы отырған үйде артында қалған екі көздей өлген қызды еске сап жігерін әлсірететін. Ал бала күннен күреспен өткен Ажарға бұл өліммен тең еді. Сол себепті қайта айқасқа шықты. Зейнет жасына келгеніне де қарамады. Жұмысқа кірді. Бір сәт қол қусырып отырмады. Жұмыстың бірінен шықса, үйге қайтпай, екіншісіне енетін. Соның арқасында тәуелсіздік алғаннан кейін жаңа буыны қатайып келе жатқан жас елдің ауырлау кезеңінен өзгелерде емес, тарықпай шықты. Алайда жасы 73-ке келген жылы жастарды жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында жаппай зейнет жасындағылар еңбектен шеттетілген соң Ажардың жұмыстан қол үзуіне тура келді. Бұл жағдай өзіне қатты батты. Сол себепті мәлігімен келіннің кешкілік жұмыстан келгенін күткен ана асқа отырысымен, ес білгелі еңбекпен қатар келемін. Ал осы күндері мына екі қолды қайда жіберерімді білмеймін. Мен өзгенің әзірлеген дайын асын ішіп, қол қусырып қарап отыра берсем, 3 күнде өліп қаламын. Сол себепті өзім туып өскен талғарға көшпекпін деп тосын әңгіме бастады. Бұған мәлігі, апа, оның не? Жасың 70-тен асқанда бөлек шығамын дегенің қалай? Ел жұрттан ұят емес пе? Дей беріп еді, елдің сөзінен бұрында қорыққан жоқ, әзірде үркімеймін. Оның үстіне талғардың тауға жақын шетінен жақсы үйде қарастырып қойдым. Қалтамда сол үйді алған соң, іші сыртын сылатып жаңартуға жететін қаражатым бар. Ауласында үлкен бақшасы тұр.
Әлікті таза ауаға қоямын да өзім бақша күтемін. Сенен рұқсат сұрап отырғам жоқ. Шешімімді айтып отырмын деп ойыннық жеткізді. Шешесінің ойына алғанын қылмай қоймасын білетін ұлдың көнбестен басқа амалы болмады. Осылайша туған жерге қайта жеткен сары қыз еңбекке толы өмірін ары жалғастырды. Бұл күнде Талғардың завод фабрикалары толық жабылып, крандар мен өзге де құрылыс мәшинелері тот басып, іссіз тұрған болатын. Соның кесірінен өзін-өзі қамтамасыз ете алмаған қала біртіндеп жүдеп бара жатқан еді. Алайда Ажарға керегі фабрика емес болатын. Оның бір кездері өзі тастап кеткен ұлға жақын жүргісі келді. Бетіне топырақ жабылғанға дейін алдынан бір өтіп кешірім сұрағысы келетін. Бірақ бұл оңайға соқпады. Соңғы 20 жылда Талғарға келген сайын өзін қанша істеп барса да бір ауыз кешір деген сөзге батпады. Тек алыстан үнсіз қарап амандығын тілеп кетіп жүрді. Бір күні ізіне түсіп, үйіне дейін еріп барып, екі қыз, бір ұлының барын білді. 2001 жылдың жаз кезі болатын. Бақшасында піскен шиені базарға апарып өткізіп, үйіне бет алған Ажар өзінен бірнеше көше жоғары тұратын тілеудің есігінің алдынан өтті. Әдеттегідей, қақпасына жақын келмей, анадайдан аулада кімнің жүргенін, не өзгеріс барын мойын соза қарады. Алайда ешкімді көре алмаған соң, өз жолымен кете барды. Бірақ ұзақ жүрмеді. Соңынан апа деген дауысты естіп жалт бұрылды. Қарсы алдында жасы 60-қа тақаған ұлы тұр еді. Ажар тырбетпет. Жай ғана сілейіп тұра берді. Сонда ақырын басып қасына жеткен тілеу амандаспастан, баяу үнмен, сіз кеткеннен кейін жылға жетпей ақ адам көз жұмған екен. Әкем қазақтан да, орыстан да әйел ауыстырса да, бойынан өзіңізге тән қасиет таба алған жоқ. Еш шешем үйімізге ұзақ тоқтамаған соң, мен де олардың біріне бауыр басып үлгермедім. Өмірінің соңында әкем жұбанышты тек ашы судан тапты деді де, қойнынан тозығы жетіп сарғайған бір жапырақ қағаз шығарып шешесіне ұстатты. Әлі де тіл қатпай алақандағы суретке қараған Ажар 17 жасар бала шайқымен өз бейнесін көрді. Сол сәтте ақ көңілінің астан кестеңі шықты. Дәл осылай боларын білді ме? Мейлі, атаны кешіре алмады. Ал еш жазығы жоқ баланы қалай қиды? Бір рет болса да кері оралмағаны қалай? Сөйткен болса, тілеуі жүрегінде өзіне деген алып, ренішті осы күнгі дейін арқаламас па еді. Көрсе де шешемдеп мойындамайтындай өзін жек көрмес пе еді. Жек көрсе де мына тозығы жеткен қағазды аялап сақтап, өзін мұншалық сағынбас па еді. Ақ қағаздан біразға дейін жанарын көтер алмаған шеше, енді не десе де, тілеуінің алдындағы кінәсін жуа алмасын түсінгендей, сол бойы ләммем демей бұрылып кете барды. Алайда тілеудің осанаға деген алғашқы қадамы шеше мен баланың қайта табысуына негіз болды. Жылдар өте келе оңай болмаса да қайта тіке қарауға шеше де үйренді. Кешірімге ұл да үйренді. 2005 жыл. Бақша күтімді қажет етпейтін мезгілдерде үйге сыймайтын Ажар сабыры жерленген ақтама баратын. Сабырдың қалауы орындалып, бұл күні жасы 80-ге тақаған сары кемпірді жұрты ерекше ықыласпен күтетін. Ол да құр қалмай, қолындағы барын беріп, сабырдан қалған ұл қыздың той томалағына араласып қоян қолтық жүрді. Дәл солай ауылдан оралғанына бір аптадай уақыт өткен күні ойламаған жерден үйге қарлығасы мен қаршығасы кіріп келді. Бұл күні қыздың үлкені оқуын тәмамдап, Алматыда дәрігер болса, кішісі жоғарғы білімін алып жатқан. Осының арқасында қыздар бұрынғыға қарағанда әжеге бір табан жақындай түскен болатын. Екеуінің қақпадан кіргенін көрген әлік, елпілдеп алдарынан шығып, о, қарлыға мен қаршыға келді. Мекештің қыздары келді. Мекештің шашы тізеге жететін ұзын болатын. Бірақ Мекеш өліп қалды. Ой, көміп тастады ғой. Болды, өлді. Оны көміп тастады. Деп әдеттегі әңгімесіне басты. Бұған бойлары үйреніп кеткен қыздар, әлік, апам қайда? Мә, ала ғой. Апам көріп қоймай тұрғанда, мына кәмпитті жеп ал деп қолына бір уыс кәмпит ұстатты. Әлгі кәмпитті бас салған әліктің қуанышы қойнына сыймай, бақша жаққа тайып тұрды. Екі қызын көріп, марқайып қалған Ажар бар, дәмісін шығарып дастарқанға қойды.
Сөйтіп ең жақсысын Сары қызының алдына ысырып отырып, әкелерімнің қалы қалай? Деп сұрады. Әдеттегідей бірінші жауап беруге асығатын қара торғайы, жақсы. Тәтеміздің аяғы ауыр деді де, үстел астынан әлдебіреу аяғын шымшып алғандай астыға бір, әпкесіне бір қарап, оның несін жасырасың. Ода тұрған не бар? Деп тағы етті. Бұны естіп, әрине. Тірі адам тіршілігін жасайды ғой. Әкелеріне несіне ренжимін. Шешелеріне қарат. Екеуінді жеткізді. Енді ол да өмір көруі керек деген ажар артынша екіншісі ме еді? Деп сұрады. Бұған Сары қызы, төртіншісі апа деп түзеді. Аман жүрсін. Шешелеріңді қызғанған соң араларына сөзбен көп түстім. Алайда Қайрат бірде бір рет қарсы сөйлеп көрген жоқ. Сыйлады. Осы күні соны дер кезінде ұға алмағаныма өкінемін. Алайда өткен қайтып келеме. Бұл күндері жасы егде тартқан соң ба, ажар өткенді есте көп алатын. Біріне мақтанса, енді біріне өкініші барын жасырмайтын. Астан кейін қыздардың үйінді жинап берейік дегенне үзілді кесілді қарсы болған соң, ең болмаса ыдыс жумақ болып сыртқа шыққан қара қызына біраз қарап отырған ажар. Әй, қызым, андағы ыдысты несіне сонша сипайсың? Ондай әлжуаз болма. Адамның бойында жігер болу керек. Күш болу керек. Әкелші көрсетейін деп табаққа құйған суын өз алдына сырып алып, міне былай-былай. Кез келген жұмысты бұрқ-сарқ еткізіп, төгіп шашып, шайпап істеу керек деп бар ыдысты жуа бастады. Мұнысына екі қолдай қастырып қойып күле қараған қаршыға, апа, сонда бұл бес кесені төппей шашпай шайқай салсам болмай ма? Міндетті түрде бұрқылдатуым керек пе? Маған берсең, бұл ыдысты далаға шығармай, үйде ақ жуып шайып алар ем. Деп тістей сөйледі. Алғы солай болатын. Шешелерінің бойынан көре алмаған жігерді қыздарының бойынан іздейтін. Мұны қара қызы ол уақытта ұққан ба? Кешкілік төсек орын салмақ болып, еппен көрпе жастық көтерген қарлыға да дәл осылай сөгіс естіді. Артынша апасын. Мен 15 жасымда үйір-үйір жылқы бағып, қап-қап картоп арқалап деп әдеттегі әніне басқанын естіген қашыға. Әй, дәр қыз, өзің кінәлісің. Көрпені неге жұлып алып, қопарып-қопарып салмадың? Енді өз апаңның әңгімесінде өзің тыңда деп түкпір бөлмеге кірді. Алайда әлі шала апасының ол кезде мен не бары 17 жаста ем. Деген сөзін ести сала, мә, апа, сонда сен 17 жасыңда жігітіңмен қашып кеттің бе? Деп қастарына жетті. Сәлден кейін әжесінің әңгімесі бітуге тақаған кезде, қарлыға осы сенің жасың нешеде? Деп тосын сұрақ қойды. 21 демін. Ой бұй, әпкем ау, қартайып қалыпсың ғой. Енді сенің көзіңді сықситіп кім алады? Тете өскен екеудің болмысы екі бөлік болатын. Бірі бұлақ суына ұқсас мөлдіреп тұрса, екіншісі өзен суындай тулайтын. Мұны ажар да жақсы білетін. Сол себепті үнемі Сары қызының жағына шығатын. Бұл күннің де өзгешелігі болмады. Тағы бірде кештетіп жаңбырлады қара қызы жалғыз келді. Үйге кірген бойда қалтасынан ұялы телефонын шығарған ол, апа, көрдің бе, енді телефонымызды өзімізбен көтеріп жүреміз деп мақтанды. Ойлағандай-ақ әжесі, ой, жарықтығай, сонда мұның сымы қайда? Осы үкіметтің ойлап таппайтыны жоқ деп таңырқады. Осылайша заманның өзгергенін айтып, астарын ішіп, ұйқыға жатуға ыңғайланған уақытта ас үйдің төбесінен жауын суы сылдырлап аға жөнелді. Мұны көрген ажар, ой бұй, не бұл екен? Қап шатырым тесіліп қалды ма екен? Қане, қаршыға, жүр, көріп қайтайық деп сыртқа асықты. Сіркіреп жауған ақ жауынның кесірінен түн одан бетер қоюлана түскенде еді. Аулаға шығысымен айналасына қараған ажар, сатым бақшада қалған екен ғой. Кеше шие жинап емдеп енді бақшаға жүгірді. Соңынан бір елі қалмаған қара қызы, апа, мына жауында сатыны не істемексің? Аққан судың астына шелек қойып қояйық. Таңғы жарықпен көрерміз деп қарсыласып көрмек еді. Қой, таң атқанға дейін ас үйдің төбесінің сылағы құлайды. Сатының бір басын ұста деген әже шапшаң басып алдыға түсті.
Артынша сатыны қабырғаға тақаған ол, мен үстіге көтерілемін, сен сатына мұқтап ұста деді бұйырғандай. Мұны естіген жиен зәресі қашып жоқ. Өзім шығамын. Жауының кесірінен төбе тайғақ дей бербет, көп сөзді қой, сен қай жердің тесілгенін білмейсің. Мен көтеріліп қараймын да, кері қайтамын деп бетін қағып тастап сатыға өрмелей берді. Қарсы соққан екпінді жауының кесірінен жоғарға қарап, көзді ашып тұра беруге шамасы жетпеген қаршыға кенет әжесінің жай қараймын да, түсемінді қойып төбеге шығып кеткенін көріп, апа, оның не? Төбеге неге шықтың? Дей берді аузына басқа сөз түспей. Бұған төбеден шатыр үстіне жата кетіп төмен қараған Ажар. Кеткен екен. Үйге кіре берер жерде қара қаға жатыр. Соны әкел. Уақытша тесікті бітегенге жарайды деп айқайлады. Не керек жауының суына малынған Ажар төбені соң кері қайтты. Апасының сатыдан түскенше тәубесін жүз айтқан қыз қауіптің сейілгенін көрісімен. Апа, мұның қалай? Қашанғы осылай жүре бересің? Ұлың да бар, қызың да бар. Бірінің қолына неге бармайсың? Жасың келді ғой. Қорқу дегенді неге білмейсің? Деп бұрқылдай жөнелді. Бұған үйге қарай бет алған Ажар, қой, қорыққаны несі? Қорықпаймын. Тіпті бала күнімде де қорыққан жоқ. Шатырға шыққанда тұрған түк жоқ. 15 жасқа толған күнімде алдыма үйір-үйір жылқыны салып алып, тауға да, тасқа да шыққам. Қасқырдың арасында қалып қойған кезімде болған деп ескіні жаңғырта бастап еді. Соңынан бір елі қалмай үйге кірген қашыға, қойшы апа. Білемін. Жылқы баққаныңды да, картоп арқалағаныңды да білемін. Бірақ сен қазір 15-те емессің. 80-ге тақадың. Осындай шаруаға өзің шабыла бермей, өзгеге сеніп тапсырар күнің келді ғой. Ал төбеден аяғың тайып құлап кетсең, не болар еді? Деп батыра сөйледі. Алайда артынша апасының, құлап түссем, орнымнан тұрып, үстімді қағамын да, алдыға қарай жүре беремін. Менің әзір күшім бар. Мен өзгеге әй, қайсың барсың ей, ананы бүйте салшы деп отырғанға төзе алмаймын. Олай болғанша болмаған тіпті артық емес пе? Шамам барда тірлігімді өзім істесем ғана мен өзімді тірі сезінемін. Маған өмір сүру үшін осындай айқас керек. Күрес керек дегенін естіген соң саптиылып жуасып қалды. Ал келесі күні таңда қаршығаны жолға шығарып салмақ болған Ажар сөрелердің бірінен қағазға оралған бір шөлмек тосапты алып шығып мынау қарақаттың тосабы. Өз бақшамнан жинадым. Содан кейін оны мұздай суға 3 рет жуып тазаладым. Сосын ет тартқышпен де тартуыма болар еді, бірақ мен өткем жоқ, әр қайсысын қолмен турадым. Тәттілігі басым болсын деп қантты да артық қостым. Деп тізе бастап еді, қаршыға ұқтым апа, ұқтым. Өзім бір қасығында жемеймін. Сары қызына апарып беремін деді, жіме. Бұған Ажар сөйте қойшы, қара торғайым. Сары қызым жесін. Сенің әпкең жаңа туған кезде 2 айға жуық тоқтаусыз жылайтын. Сөйтсек анаңның омырауында сүт аз болыпты. Содан мына заманның кеңінде әке тұрып, шеше тұрып, мен жүріп байғыз қызымды ашықтырғанымызды ойласам, әлі күнге тамағымнан ас өтпей қала. Ал сен бірінші күннен ширақтау болатынсың. Ерте отырдың, ерте жүрдің. Сөйледің. Бір жолы анаң екеуміз тапшан үстінде отырып, шай іштік. Сен жерде тай-тайлап жүр ең. Артынша мені де тапшан үстіне шығар дегендей жатып кеп ұмтылдың. Алайда құлап қалмауым үшін олай етпедік. Алайда біраздан кейін сол тапшанға тыртыңдап жатып шығып алған сен, аяқты малдас құрып қойып, екеуімізге ал, не істеп аласыңдар. Дегендей қарадың. Деп ақталғандай болды. Бұған қашыға, қап, дәл сол қылығым үшін тосаптан құрқаларымды білсем, өйтпесем деп қалжыңдай сөйледі. 2009 жыл болатын. Ажардың өмірі бір қалыппен балашаға. 2009 жыл болатын. Ажардың өмірі бір қалыппен балашаға, немере шөберенің арасында өтіп жатқан. Немеренің бірі білім қуып, мұхит асып шетелге кетсе, енді бірі өз елінде өсіп өніп жатты. Қаршыға да жақсы жерге елін атанып балалы болды. Өзінен тараған балалардың осы жақсылығын көзбен көрген шеше бұл күнде жатса тұрса шүкірлік ететін болған.
Оны тек осы күндері Сары қызының өзіне келмей кеткені де, тұрмыс құрмағаны да мазалайтын. Мұны естіген қаршығасы да, өзгелер де Қарлығаның жұмыстан қолы тимейтіндігін айтып сендіріп бағатын. Сонда да қолқалап болмаған соң, келмеуден басқа амалы қалмаған бір күні Сары қызы да жетті. Мұны естіген қарт ананың қуанышында шек жоқ еді. Алайда келесі сәтте дәрі қызының қос аяқты сілтіп басқан жүрісін көріп, жүрегі зырғи ете түсті. Осылай боларын білген Қарлыға бірден, «Апа, алаңдама. Жұмыста жүгіріп жүріп жығылып қалдым. Содан тобығым тайып кетті» деп сендірді. Қарт ана бұған қатты сенгісі келіп көне кетті. Алайда уақыт өтсе де, Сары қызының жүрісі оңалмады. Керісінше күн санап, дәл шешенің ізін басып әлсірей берді. Алғаш уақыттарда мұны жасыруға қанша тырысып баққанымен, жылдар өте бәрінің мойындауына тура келді. Әдеттегідей қарт ана бұған оңайлықпен көне алмай, ем іздеп, шипа табу керегін айтып аласұрды. Не шара? Арада 4 жылдай уақыт өткен болатын. Өз еркімен жүріп тұрудан қалған Сары қызы әкесінің қолында еді. Хәлін білгісі келіп, қарт ана телефон арқылы өзімен сөйлескен сәттерде өзі де, қара қызы да бір ауыздан, Сары қыздың қалы жақсы. Әкенің үйінде қолдың құртмайын жеп отырған адамның қалы қалай жаман болсын деп алдарқататын. Алайда шешенің көңілі тыныштық таппады. Мұның негізсіз еместігі 2013 жылдың жазы білінді. Мекешінен айырылғалы қарт анаға бір түс жиі кіретін. Әр кез өзі аппақ қызын шаршап шалдығып іздеп жүреді. Алайда еш таба алмайды. Бүгінде дәл сол түсті көрді. Алайда бұл жолы түс соңында сағынып сарғайып іздеген апағы жолдың арғы бетінде анадайда қол бұлғап тұр екен. Соған қарай беттей берген сәтте оянды. Сол күні Мәлік пен келіні үйге кеп қонып жатқан болатын. Келіннің ұйқыдан тұрғанын күткен ене таңғы шай үстінде, бүгін түсімде Мекешімді көрдім. Екеуміздің қосылатын күніміз жақын қалған екен. Сол себепті сен қаршығаға хабарлас, қайтсе де Қарлығаны алып осында келсін. Соңғы уақытта тіпті қаршығаның өзі де хабарсыз кетті. Менің қанша күнім қалды дейсің? Екеуін бір көріп қалайын деп ойын ашық айтты. Сонда біраз ойланып отырып қалған келін, жай мен, апа, өзіңізге айтуға батпады. Қарлығаның денсаулығы сыр беріп жатыр. 2 айдан бері ауруханадан шыққан жоқ. Қасына өзгелердің кіруіне рұқсат жоқ екен. Бекем болыңыз деп шындықты айтты. Уайымға салынып дүние кезіп кетсе, ажар-ажар болама. Өйтпеді. Әдеттегідей өжеттік танытты. Жатса тұрса қызының саулығын тілеп дұға етті. Қолында барын берді. Алайда арада тағы бір айдан астам уақыт өтсе де, жақсы жаңалық естімеді. Сонда қаладағы келінге қоңырау соғып, мен Алматыға шыққалы жатырмын. Мән жайды ең болмаса қасында жүрген қаршығаның өзінен білейін. Қайтсе де келсін, сендердің үйлеріңде кезігейік деп қара қызын шақыртты. Мұны естіген қаршығаның арыда қашқақтай беруге мұршасы болмай дегендей қылды. Түс кезі болатын. Апасының келіп қалар уақытында нағашысының үйінің маңына келген қаршыға күйеу баламен бірге ішке кірмей, көлік ішінде отырып күтті. Олай етуінің өз себебі болатын. Кенет жол жақтан көрінген қартты көріп, екеуі бірдей көліктен түсті. Бұл кездесуге қанша дайындалып келсе де, қара қыз қобалжуын баса алмай, қос көзге кезек үрледі. Алайда мұның еш көмегі болмады. Сол себепті кеп қалған апасын әдеттегідей жымиып қарсы алуға тырысқанымен көзге әмірі жүрмеді. Сонда қасына жақындай келе қара торғайының жүзіне анықтап қарап алған қарт ана, әпкеңді арашалаймын деп шаршап жүрмісің, қара торғайым. Мықты бол. Қорықпа. Еш қорықпа. Алла ұлық. Сен. Аллаға сенген адам құстай ұшады. Адамға сенген адам мұрттай ұшады деп қызынан бұрын өзіне рух бергісі келгендей өтімді-өтімді сөйледі. Бұған қаршыға «Иә, иә» дегеннен өзге мардымды жауап бермеді. Сонда қарт ана ең болмаса бір сәтке Сары қызымның жүзін көруіме бола ма? Деп өтінді. Осы кезде бірден бойын жинаған қыз, апа, бұйырса өзі жазылып шыққан соң саған кет. Әзір қасына кіруге рұқсат жоқ деп қарсылық білдірді.
Сол күні қаршыға көп нәрсе жасырып, Сары қызының енді келуі екі талай екенінде, тек өзін аяған соң әпкесімен кездесуіне рұқсат етпегенінде ашып айтпады. Арада 10 шақты күн өткен. Сары қызының жағдайына алаңдаған қарт ана өз үйіне қайта алмай, Алматыдағы ұлдың үйінде жатқан болатын. Алайда жаңалықтың сырттан келетінін күткен шеше үйдегі келін мен баладан бірнеше күннен бері маза кеткеніне мән бермеді. Түр бөлмеде оңашаланып дұға етумен болды. Кенет ақырын басып ішке кірген келін, жасыған кейіппен қасына отырып, апа, қарлығадан айырылып қалдық деп суық хабарын жеткізіп, терең күрсінді. Мына сөзді анық естісе де, ене жауап қайтармады. Келіндей боп ағыл-тегіл жылаған да жоқ. Үнсіз орнынан көтерілді де, терезенің алдына барып тұрды. Келіннің, апа, өзіңіздің денсаулығыңызға алаңдаған соң, осылай болғаны дұрыс деп шештік. Бүгін таңда жерлеуге барып келдік. Сізге ауыр тиерін білген соң, солай еткеннен өзге амалымыз қалмады деп ақталғанын да керек қылған жоқ. Сол қалпы алысқа көз тігіп тұра берді. Бұл үнсіздік келесі күнге дейін ұласты. Айналасындағы жандарды кере етпеді. Нәр татқанда жоқ. Тек кешкілік есік қағылып, қаршығаның келгенін естігенде, жанарын көтеріп, есікке көз тікті. Сөйтті де, бұл өмірдің өзіне арнаған соңғы соққысы емесін ұқты. Күйеу баланың қолына мықтап ұстаған қара торғайы өзіне қарай қос аяқты сілтіп басып, зорға жүріп келе жатты. Соңғы кездері қара торғайының да өзімен кездесуден қашқақтауының себебін шеше сонда ұқты. Сөйтті де, одан бетер үнсіздікке үңілді. Қаршыға да тіл қатпады. Көзге де ерік бермеді. Үнсіз басып келіп жанына отырды да қойды. Осы қалыпта біраз отырған соң қарт ана терезеден жанарын тайдырмай. Шешең түсіме кірді. Алғаш рет өзіңіз деп таптым. Әне, дәл анадай да тұр екен. Ана ағаш тұрғандай қашықтықта. Сол себепті шешең мені ертіп кетуге келген екен десем, ол Сары қызын жағалап жүріпті ғой. Деді де, тағы үнсіз қалды. Қаршыға тіл қатпай жанарын жасырды. Ара-арасында көрсетпей, алақанының сыртымен бетін сүртіп, тарс бітіп қалған мұрнының дыбысын естірткісі келмегендей, тек аузымен тыныстады. Бәлкім өзгеге бұл жат көрінер, бірақ дәл мына екеуі бүгін басқаша істей алмады. Олай етпесе, күйіптен мүлдем бой көтере алмай қалатындай еді. Сол себепті дәл осылай сезімін тұншықтырып, көз жастарын әлемнен жасырды. 2016 жыл болатын. Ажар әлі де Талғардағы өз үйінде тұрып жатқан. Сыртқы есік қағылып, ішке қаршығаны жотасына көтерген күйеу бала кірді. Бәрі мәз мейрам. Әдеттегідей күйеу баланың сүйікті асын дайындап, шайын беріп болған қарт ана ойламаған жерден. Өзіне арнап жұмсақтап төсек салып қойдым. Демі ал, деп таң қалдырды. Өзіне оңаша айтар әңгімесі барын ұққан қыз да мұнымен келісе кетті. Осылайша ас үйде екеуден екеу қалған соң, сонау балалық шақтан әңгімесін өрбіткен шеше, сөз соңында, сол себепті қара торған айтар өсетім. Мейлі, өз сөзім болсын. Мейлі, өзгенікі болсын. Өзіңді де, өзгені де ауыр сөзге қима. Тек жақсы сөйле. Мен міне 90 жасқа келдім. Өміріме өкпем жоқ. Шүкір етемін. Жас күнімде кемпірлердің іш көйлектерінің етектеріне кесте салып берушем. Сонда олар маған ылғи қатарыңның алды бол. Қатарыңның алды бол. Дейтін. Мен бұл сөздің мәнін ұқпай, өзімді бай болады екем деушем. Бірақ өзгеден асып бай болғам жоқ. Алайда мен қазір қатарымның алдымын. Менімен бір жүргеннің бәрі кетті. Қалғанның жағдайы менікінен өзгерек. Ал менің көзім ашық, құлағым сақ, санам тұнық. Өзің көріп тұрғандай, әлі өзгеге бағынышты болғым жоқ. 3 ұл, 2 қыздан, 9 немере, 15 шөбере, 3 шөпшек көрдім. Бұған жетпеген қаншама? Мысалға ашығып өлген базарым өмірден не көрді? Сол себепті тәубе етем. Алайда мен пендемін ғой, ашуға міндім, тіліме еріп бердім. Өзгені аяғам жоқ, өзге де мені оңдырмады.
Шайқыға қосыларда үш жыл бір жүріп, бөлік кетсемде арманым жоқ деп өз өміріме өзім үкім шығарғанымды да білмей қалдым. Атаның сөзін көтер алмай, зор қателік жасадым. Көз жұма қарасамшы, шіркін ай. Жетім екендігім де, бір көйлікпен келгенім де өтірік емес еді ғой. Енді несін айтайын, өр көкіректігімнің кесірінен шешесіз өскен тілеуімнің ғұмыры бөлек тарих. Өгей шешемнің сүйектен өтер сөзіне төзе алмай, басымды ебілмеген соң әдіріштің көз жасына қалғаным тағы бар. Бұл күнде оны да аяймын. Құсайының малателка астында кеткен ұлы да көз алдымда тұрады. Алайда өкінгеннен не өзгереді дейсің? Болған іс болды. Ол кезде басқаша істей алғам жоқ. Білгенім сол болды. Енді міне өмірімнің көбі кетіп азы қалды. Сол аз күнімде сенің тілеуіңді тілеймін. Сол себепті қара торғайым, сен еш қорықпа. Қанатыңды кең жай. Биіктеп жоғарылатып құлаштап ұш. Алыстарға самға. Сенің қасыңда қамқор күйеуің бар. Жаратқан соған ұзақ ғұмыр берсін. Орталарыңда дәнекерің балаң бар, әкең аман, мейірімді енең бар. Сол себепті сен өжет бол. Алға ұмтыл. Және бұдан былай маған келмей ақ қой. Мен де сені іздемейін. Көрмей ақ та қояйын. Тек өзгелерден қаршыға ел қатарына қосылыпты. Шапқылап жұмыс істеп жүр екен. Күшті екен дегенін естіп өмірден өтіп кетейін. Осыдан басқа арманым жоқ. Деп ойын түйіндеді. Қыз күндегідей емес, бұл күндері қаршыға көп ойын іште ұстайтын болған. Сол себепті апасының әр сөзін мұқият тыңдап, ойын бөлмеді. Қара қызын шығарып салған соң, терезеге жақын тұрған төсек үстіне ажар қыз келіп отырды. Мейлі, беті мен жүрегіне терең әжім сызат салса да, бұл 90 жасты артта қалдырған сол баяғы кішкене сары қыз болатын. Осы 90 жылдың ішінде оның көргені де көп, көрмегені де. Соны қайта біраз еске алған соң, дәл әлдебіреудің жауабын естігісі келгендей баяу үнмен: «Әдіреш ау, Әдіреш. Ал міне, қарашы, мен не болдым? Сен не болдың? Расында маған осыны тіледің бе? Маған қолың жетпегенде шынымен-ақ осылай қиналдың ба?» деп тіл қатты. Алайда еш жауап болмады. Адам баласы өз қолында орасан күш, жойқын қарудың барын біле ме? Әсте білмейді ау. Білсе, осыншалық сөзге салғырт бола ма? Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.